Қостанай облысындағы алапат орман өртінен кейін жасыл желектерді қалпына келтіруге Біріккен Араб әмірлігі 1 миллион доллар бөлді. Осы қыруар қаржы қайда кетті? Орман шаруашылықтары техникасының 70%-ның тозығы жеткен. Неге жаңаланбайды? Осы сауалдарға жауап іздеп көрдік. Әуелі осы орман өрті қашан және қайда тіркелгеніне тоқталсақ. Қостанай облысы Әулекөл ауданындағы өрт жөнінде алғашқы қоңырау 2022 жылдың 2 қыркүйегінде сағат 15:10-да түскен. Оттың таралуына 30-35 градусқа көтерілген ыстық ауа райы мен секундына 20 метрге соққан екпінді жел ықпал етті. Қызыл жалын әпсетте Басаман орман шаруашылығы мекемесі, Семозерный шаруашылық мекемесі, Әулекөл ауданының бірнеше елді мекендері, Аманқарағай мен Озерный ауылдарының аумағына тарады. Ну вот все, что накопил, то, что осталось. И документы все потерял. Гектар жасыл желек от қорант. Соның 32 мың гектарында қарағай мен көк қарағай қайың сыңсып тұратын. Талай ғасыр сақталып, ата-бабадан қалған аманат, Әулекөлдің асыл алқасы Аманқарағай орманының 3-2 бөлігі жанып кетті. 91 тұрғын үй мен 4 шағын бизнес, жеке шаруашылық нысандарын өрт шалды. Жеке заңды тұлғалар мен мемлекетке келген шығын 22 миллиард теңгеден асады. Пожалуйста, люди добрые, помогите мне найти сына. Это ужас. Это словами вообще не объяснить. Бұл 5 күнге созылған алапат өртке ел болып жұмылып, халық қолынан келген көмегін аямат. Евразиан Ресурс Групп өрттің салдарын жоюға 1 миллиард теңге бөлсе, Біріккен Араб әмірліктері орманды қалпына келтіру жұмыстарына 1 миллион доллар көлемінде қолдау көрсетті. Көптің көкейінде осы Біріккен Араб әмірлігінің ақшасы қайда кетті деген сауал тұр. Ақшаның бөлінгеніне 2 жыл өтті. Толық игерілді ме? Қайда жұмсалды деген сауалды алдымен Қостанай облыстық табиғи ресурстар және табиғат пайдалануды реттеу басқармасы бөлінген. Грант был Объединенных Арабских Эмиратов, 1 миллион долларов. На эти цели, вернее, на эти средства проводится модернизация двух базовых питомников. Это в Басаманском лесхозе, Амукольский район, и пригородный лесхоз, это Кустанайский район. Два базовых питомника по выращиванию посадочного материала. В Басаманском лесхозе после реконструкции общая площадь питомника достигнет 53 гектара, из них продуцирующие 30 гектар. Если сейчас в Басамане у нас где-то 4 миллиона выход сеянцев, то будет 10 миллионов. А по пригородному лесхозу они будут березу выращивать, у них там продуцирующая площадь будет 12 гектар, тоже трехпольная система севооборота. И они будут выращивать на 4 гектарах сеянцы второго года стандартные в количестве порядка 1,5 миллионов. Сондай-ақ осы қаржыға питомниктерге арналған техника мен құрал-саймандар сатып алынды. Ақшаның 300 миллион теңгеге жуық сомасы игеріліпті. Көп естігеннен бір көрген артық демекші, арабтар берген қаржының игілігін көзбен көру үшін Әулекөл ауданы Басаман орман шаруашылығы мекемесіне аттанды. Кәсіпорын басшысы Рүстем Ахметов қайта жаңғыртылған питомникке әкелді. Екпелер мен көшеттер отырғызатын алқапта қызу жұмыс, 41 жұмысшы жабылып, тұқымнан өсіп шыққан қылтанақтай қарағайды арам шөптерден тазалап. Сложно, конечно, жарко, но надо. Это же наш лес. Мы уже за нее переживаем, стараемся ее не срубить. Если где-то заденешь, уже все, паника. Басаман орман шаруашылығы жасыл желек егумен 50 жылда айналысып келеді. Жылына 2-3 гектар жерге ғана қайың мен қарағай тұқымын сеуіп көшеттер өсіретін. Ал биыл 6 гектар алқапты игеріпті. Келер жылы 10 гектарға ұлғайтпақшы. Жоспар бойынша жылына 10 миллион екпе өсіру қажет. Мұның бәрі Біріккен Араб әмірлігінің орманды қалпына келтіруге бөлген қаржысының арқасы дейді. В этом году нам выделили деньги, купили катушки поливать специальные. И поливаем вот новыми. Немножко приобретаем технику. Орудия, чтобы облегчить труд немножко. Раньше у нас был трактор ДДН, ну, слишком затратно и хлопотно, все старое было. Сейчас обновили парк немножко, по-современнее, более-менее. Біріккен Араб әмірліктері бөлген 1 миллион долларға қайыңның бүрлерінен тұқым алатын кептіргіш құрылғысы, су сорғыш станциясы, көшеттерді суару жүйесі секілді агрегаттар сатып алған. Ал сол жас көшеттермен жайқалған орманды қорғау, өңдеумен айналысатын техниканың 70%-ның тозығы жетіп тұр. Они работают, они на ходу все, но в любой момент они могут как выйти из строя. Уже неоднократно мы этот вопрос поднимали. Одна, в том году, да, мы одну новую машину приобрели,
ГАЗ-66 на базе ГАЗ-66, да, одна новая машина. А так бы политически не мешало бы по одной пожарной машине, уже было бы неплохо. Питомниктерді қайта жаңғыртқан жөні, алайда көтіп баптап мәпелеп өсірген жасыл желекті қорғай алмасақ, осыншама есіл еңбек еш кетпейме. Қостанай облыстық табиғи ресурстар және табиғат пайдалануды реттеу басқармасының мәліметінше, бүгінде облыстағы орман шаруашылықтарындағы 149 патрульдік көліктің 114-нің, 80 трактордың 74-нің пайдалану мерзімі жетіп тұр. У нас на ходу 149 патрульных машин, из которых списанию подлежат 114. По тракторам вот 80 на ходу, из них 74 подлежат списанию. Они на ходу, но подлежат списанию. То есть они все уже 100% выполняют, но по, как говорится, услуге лет они уже 100%. Басаман орман шаруашылығындағы жалғыз өрт сөндіру көлігі ырылдап орыннан әрең қозғалады. От лап етсе, осы тозығы жеткен көлікпен барғанша уақыт оздырбалары сөзсіз. 2022 жылы алапат орман өртін ауыздықтауда кеткен қателіктерді техниканың ескілігінен де көргендер болды. Содан кейін мемлекеттік қазынадан техника сатып алуға қомақты қаржы бөлінген. Улучшение степени готовности учреждений лесного хозяйства области в первую очередь связано с тем, что в 23-м году, в прошлом году, было мощное приобретение техники для учреждений лесного хозяйства. Так, было приобретено 57 единиц тракторов, 11 единиц пожарных машин, 29 единиц автотранспорта, патрульных машин, а также более 90 единиц навесного прицепного оборудования. На эти цели из местного бюджета было выделено 2,3 миллиарда тенге. Бірақ мұның өзі әбден тозығы жеткен автопаркты жаңалуға жетпей жатқаны анық. Алапат орман өртінесі мемлекеттік орман қорғаушылардың жалақысын екі есеге өсірген. Ал механизаторлар және тілсі жаумен күресіп өмірін қауіп-қатерге тігіп жүрген өрт сөндірушілердің жалақысы 130-135 мың теңге шамасында қалыпты. Подразделяется механизатор, там, администрация, вышкари, зарплата у них раздельно идет, они не относятся к нас, к государственной лесной охране. И как бы это вопрос, но мы уже еще проработать, уже неоднократно писали, чтобы независимости, чтобы были все лесной государственной охраны, если считается, значит, все, у всех был один хороший оклад, и как бы у людей будет стимул, будут работать. Сондай-ақ орманда жанған ағаштардан тазалау жұмыстары жалғасып жатыр екен. 690 мың текше метр ағаш кесіп, кәсіпорындарға 2,5 миллиард теңгеге сатқан. Ақшаның 1 миллиард теңгесі орман шаруашылықтарының бюджетіне түссе, қалған 1,5 миллиард теңге табиғатты пайдалану шығыны есебінде мемлекет қазынасына өткен. Жанған ағаштардың сапалысының 1 текше метрінің құны диаметріне 1,5 мың теңгеден 8,5 мың теңге шамасында. Отындықтың текше метрі 1200 теңге. Жыл өткен сайын кеуіп жарылып кететін ағаштардың сапасы нашарлай түскен. Бүгінде күйген қарағай мен қайыңдарды құрылыс материалдары үшін алып жатса, алдағы жылдары ағаштардың сапасы нашарлап, отындыққа ғана жарап қалуы мүмкін. Алапат өрттен кейін мына ормандағы жанған ағаштарды кесіп жатқанына биыл екінші жыл болды. Көріп тұрғандарыңыздай жұмыс әлі жетерлік. Мамандардың пікірінше, бұл жердегі барлық ағаштарды от оранған сыртқа кесіп тасымалдап шығарып тастау үшін ең кемі 5 жыл уақыт қажет. Жалпы орманшылар бұл салаға биліктің бет бұра бастағанына шүкіршілігі етіп отыр. Аймақта 32 мың гектар жасыл желек отқа оранғаннан кейін ғана орман шаруашылықтарына көңіл қоя бастаған.